Rusça düşünmeyi, Rusça söyleş gerek duruyor. Купите цветок, пожалуйста. Опа, ничего понял. Я вам скидка 50% делаю. Будьте, пожалуйста. Kechirasiz, men oruscha tushunmayman. Adasi, kelingiz, choy ichingiz. Hazır. Ey, Gülnastasiya, Stepanbek, басқала чай ішеміз. Қырғыз желесі қандай ғана керемет, я. Беш по беш. Ай, Сарышқа, сарымай беріп қойшы. Рахмат. Қайненем мен қайнатама салам айтып қойыңыз, а? Xo'p, mayli.